төтенше жағдайлар департаментінде жемқорлықтың алдын алу бүгін осындай тақырыпта облыс орталығында брифинг өтті жиын барысында мамандар мемлекеттік органдағы бармақ басты көз қыстылықпен күрес аясында жасалып жатқан шаруаларды тілге тиек етті қазіргі күні департамент тарапынан көрсетілетін мемлекеттік қызметтер электронды форматқа ауыстырылды және е лицензиялау электронды үкімет порталы арқылы көрсетіледі бақылау функциялары берілген қызметкерлер үшін бейне тіркегіштер кезең кезеңмен сатып алынады сондай ақ екі мың жиырмасыншы жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі мен азаматтық қорғау органдарында өзара әріптестік жөнінде меморандум жасалды одан бөлек мамандар үстіміздегі жылдың басында департаментте сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жүргізіпті соған сай арнайы талдамалық құжат дайындалған екен атқарылып жатқан жұмыс өз нәтижесін беруде дейді облыстық департаменттің жеке құрам инспекторы аслан ескендіров сөзінше биыл қызметкерлер арасында паралу фактісі тіркелмепті былтырдан бастап төтінші жағдайлар департаментінде сыбайлас жемқорлық факті тіркелген жоқ тек 2019 жылы екеу және 2020-да бір жағдай анықталды Бар мақпасты көз қыстылыққа жол бермеу мақсатында қызметкерлер арасында түсіндіру жұмыстарын жие жүргізіп тұрамыз сондай ғаманат партиясы өкілдерінің қатысуымен семинарлар ұйымдастырылады ал қызметкерлердің пара алып немесе сұрағанын байқаған жағдайда мамандар тұрғындарды экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуларын сұрайды бердімұрат баймұқан азамат баймұқан мтрк